Әлеуметтік салада қолға алған ауқымды жоба мұнымен бітпейді. Келер жылдан бастап ұлттық қор балаларға ұрпақ қамын ойлаған ұтымды бағдарлама іске аспақ. Таяуда мемлекет басшысы заңнамалық түзетулерге қол қойғаны белгілі. Бұдан бөлек мүгедектігі бар жандарды түрлі қолдау шарасы да қолға алынды. Солардың бірсыпырасын тілшіміз жіпке тізіп көрді. Президент қол қойған заңнамалық түзетулер аясында ұлттық қордың инвестициялық табысының 50%-ы 18 жасқа дейінгі барлық бала арасында бөлінеді. Бұл қаражатты ел азаматтары кәмелеттік жасқа толған соң білімге немесе баспана сатып алуға жұмсай алады. Ал бала күтімі бойынша мемлекеттік жәрдемақы мен әлеуметтік төлем беру мерзімі 1 жылдан 1,5 жылға дейін ұзартылды. Биылғы жылы әлеуметтік кодекс аясында жаңағы мүгедектігі бар отбасыларды мүшесі бар отбасыларды қолдау мақсатында жаңағы олардың жәрдемақының көлемін әжептәуір ұрғайтылды. Оның ішінде мына балалы жанұясында мүгедектігі бар баласы бар отбасына жаңағы өзінің күтушісіне ата-анасына жаңағы арналған жәрдемақы бар. Оның көлемі егер 1 қаңтардан бастап оның көлемі 56 мың теңге болса, жаңа әлеуметтік кодекс енгеннен кейін 1 шілдеден бастап 65 мың теңгені құрайды. Тұрмысы төмен мүгедектігі бар кәсіпкерлерге 400 айлық есептік көрсеткіш көлеміне дейін 9 мыңнан астам грант берілді. Мемлекеттік қолдауға ілігу үшін business.inbek.kz порталы арқылы бастау бизнес кәсіпкерлік негіздерін оқуы қажет. Бірінші топтағы мүмкіндігі шектеулі жандардың күтім жасайтын отбасы мүшелеріне жеке көмекші ретінде еңбек ақысын төлеу және жұмыс уақытын еңбек өтіліне қосып тіркеу мүмкіндігі енгізілді. Биыл шетелдік жұмыс күшін тарту квотасы былтырғымен салыстырғанда 21,5%-ға қысқарды. Мүгедектігі бар тұлғалардың құқығын қорғауға арналған мемлекет басшысының тапсырмасы жүзеге асырылуда. Оның айғақ көрінісі парламент қабырғасында мүгедектігі бар тұлғалардың квотасы енгізіліп, конституция шеңберінде күні кеше ғана мәжіліс қабырғасынан шығып сенатқа жолданған салық кодексінде түзетулер енгізілді. Мүгедектігі бар тұлғалардың зейнетақысын алған уақыттағы салықтан босату. Тағы отбасының цифрлық картасы енгізілді. Өтінішті толтыру және жәрдемақылар мен төлемдерді тағайындау автоматты түрде жүзеге асырылады. Артынша қаражат қызмет алушының банктік шотына аударылады. Отбасының цифрлық картасы азаматтардың әлеуметтік мәртебесіне байланысты кепілді мемлекеттік қолдаудың қандай да бір түрін алуға құқықтары туралы күнделікті электрондық хабарлама болып табылады. Ағымдағы жылдың басынан бастап 774 мың азаматқа мемлекеттік қызмет көрсетуге келісім алу үшін тиісті SMS жолданды. Оның ішінде 303 мың адам азаматқа проактивті түрде тағайындалды. 142 мың азаматқа басқа көздерден төлемдерді алды. Айта кеткен жөн, цифрлық карта мемлекеттік органдардың барлық ақпараттық жүйесіндегі деректер негізінде қалыптасады. Бүгінгі таңда онда 6 миллионнан астам отбасы туралы мәлімет жинақталған. Мейірлан Алтынбек, Диас Қобланбаев, Хабар 24.